Шымкенттік биотехнолог Талғат Бакинов әлемде теңдесі жоқ денсаулыққа пайдасы зор қант ұнтағын ойлап тапты. Биолаток S-Иммун деп аталатын инновациялық жоба редукцияланған қанттың тым жетілдірген нұсқасы. Кәдімгі айранға бір шай қасық ұнтақтан қоссаңыз, керемет қуыртпақ болып шыға келеді. Сүтке қоссаңыз, алдыңызда балмұздақ дайын болады. Ең бастысы, өнімнің бағасы бірнеше есе арзан болады, дейді өнертапқыш ғалым. Алайда әлемнің озық елдері қызығушылық білдіріп отырғанда, өкінішке орай өз елімізде жаңалыққа жеткілікті дәрежеде мән берілмей отыр. Толығырақ оңтүстік Қазақстан облысындағы меншікті тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажында. Адам ағзасына ешқандай зияны жоқ, денсаулыққа өте пайдалы, әлемде теңдесі жоқ қант ұнтағын ойлап тапқан шымкенттік дарынды биотехнолог Талғат Құдайбергенұлының инновациялық жобасы міне осы шағын бөлмеде мына құрал жабдықпен шығып жатыр. Америка, Ресей, Қытай сияқты алты мемлекеттердің өзі қызығушылық білдіріп отырған бұл жобаның кеңінен жүзеге асуына әзірге нақты қолдау болмай тұр. Талғат Бакинов бала кезден әр нәрсеге ғылыми ізденімпаздық көзқараспен қарап, сол кезден ақ өнертапқыштықпен айналысыпты. Кейін Мәскеуде, Алматыда химиялық технология саласы бойынша білім алды. Кандидаттық диссертацияда қорғады. Бұдан кейін 50-ден астам түрлі жаңалық ойлап тауып, патенттеп үлгеріпті. Ал әмбебап қант ұнтағы соңғы инновациялық жоба. Қант, тұз, уксус, кухонный консервант. Со қант 60% болса консервант болады. Соған 5% болса мына тірілдет, жаңа лактобактерияларды, даже магазинный кезден тірілдет. Соған осыны ойлап таптым да, и бір жағынан ойладым, если фруктоза қоссам, кальций жемейді. Сөйтіп-сөйтіп бәрі келді. Қатардағы өнімдерден айырмашылығы бұл қант ұнтағының ағзаға мүлдем зиян жоқ. Табиғи болмысы сақтап қалатындықтан, керісінше адамның иммундық жүйесін күшейтеді. Ең бастысы, халық үшін бағасы қалта көтереді, дейді ғалым. Йогуртта 100 грамм болады. 100 грамм 70 теңге тұра ма? 100 теңгелікті бөлсеңіз, 10 теңге бола ма? Мынау 100 теңгеден сатылып атқасын 5 теңге болады. Сол кезде 15 теңге болады йогурт. Сол пайдалы йогурт, бифидобактериялары 15 теңге болады. А халық ана жерден сатып алса, магазиннен сатып алса, 70 теңге сатып алады. 5 есе почти, дұрыс па? Халыққа пайда емей не ол? Қазір өнімге ақш, Ресей, Қытай сияқты мемлекеттер қызығушылық білдіріп отыр. Алайда Талғат алдымен бұл жаңалықтың қызығын өз еліміз көрсе деген тілегі бар. Өндірісін кеңейтуге мол қаражаты мен несие алуға кепілдігі болмай амалсыз қолы байлаулы. Егер де бұл инноватор жаңа бір өнім шығаратын болса, оғанда қайтарымсыз гранттарды қарастыруға тырысамыз. Елбасының өз инновациялық жобаларға мән беріп жатқан тұста, Талғаттың таңдай қақтырар жобасы өз елімізде кәдеге жарап, Экспо 2017 көрмесінде халықаралық мәртебе алса, одан тек ұтарымыз хақ. Болат Көкенайұлы, Нұрмахан Мұсатов, Раухат Үркімбаев, Шымкенттен.